Қатты отынмен қамтуды міндетіне алған шымкенттік серіктестіктердің бірінде Шұбаркөлден жеткізілген көмір барлығына беріліп жатқан жоқ. Алдымен тек келісім шартқа тұрған өндіріс орындары мен жылыжайларға ғана босатылуда. Себебі тауарды тасымалдау қиын болып тұр. Бүгін таңға көмірдің тапшылығы себеп болып жатқан бұл вагон тапшылығы болып жатыр. Біз біраз мекемелермен, жылыжайлармен келісім шартқа тұрып алғанбыз. Қазіргі таңға біз оларға жеткізе алмай отырмыз. Ал бұл жақтан халыққа қазір бере алмай жатқан себебіміз жылыжайларға бірінші очередь беріп жатырмыз. Халық наразы бізге. Қаншама телефонмен звондап жатқан адамдар көп бізге. Құрсай шағын ауданының тұрғыны Пердегүл Батырқұлованың қысты күні көмір күтіп сарсылғанына бір ай болды. Көп балалы ана тоңып қалмас үшін ағаш жағып күнелтуде. Ел қатарлы табиғи газ жүйесіне қосылуға мүмкіндігі жоқ. Еш болмаса қатты отынның қорын жасауға да қаржы қолбайлау болып тұр дейді. Ол аз дегенде қазір сол көмірде тапшы. Көмір күтіп отырмын. Кеше де келдім, көмір жоқ деп. Күтіп отырып отырып босқа кеттім. Ертең болама деп ем, белгісіз деді. Көмірді Убайдулла Лакимов та күтіп жүр. Жылжаймен айналысатын Тұрбат елді мекендегі шаруаларға осыған дейін 1000 тонна қатты отын жеткізілген екен. Енді қалған 1 тоннасын ала алмай жүр. Отынның қашан босатылатынын ешкім дөп басып айта алмайды. Көмір кем кеватты, жеткізе алмай жатырмыз дихандарға. Бүгін аласыз ба, алмайсыз ба? Білмеймін, әлі белгісіз. Жекеменшік тұрғын үй секторына көмір тасымалдайтын көлік жүргізушілерінің табысы да сол көмір қорына тәуелді. Вагондармен отын мол келсе, бұларға да 1-2 тоннадан тиеді. Алайда ақпан айы басталғалы жағдай мүлдем қиындаған. Дағдарыс қыспаққа қалған шақта күн көрісіміз тым нашарлап барады деп налиды олар. Шынар Оразова, Марат Давлетов, Камила Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.